Дала сенің ұлыңмын. Жарасқан Әбдірәш. Туған дала достар түгіл қастарсың, айта алмайтын құдіретті дастансың. Бақытын бер бірақ келер ақынның, бір тарауың мына менен басталсын. Биік санап өз аспанын, өз айын, басынғаның тартқызайын сазайын. Жабырқасаң, жаның болып күйзеліп, ашулансаң, жүйкең болып тозайын. Фәниден тез аттанармын аттансам, тірлігімне тағдырыңнан шет қалсам. Қаның болып лапылдайын қуансаң, көзің болып күлімдейін шаттансаң. Және осыған жалпақ елді үндеуден, мәңгі бақи жалықпасын бұл кеудем. Сақта сенді қасіретті сезбеуден, сақта сенді қасиетті білмеуден. Туған дала тұғырымсың сен менің, ерте түлеп еркін қанат сермедім. Құшайын деп қанша биік ұшсам да, шетіңді бір, шегіңді бір көрмедім. Тамсанумен, ән салумен өтті айлар, жетті мезгіл кемелденіп көп тойлар. Жетті мезгіл сеніміңді арқалап, алыс өлке қазығына ат байлап. Дос қадырын, басқалығын бұлтыңның, сонда білдім, саған қарай ұмтылдым. Тулай тасып түкпіріңнен кеудемнің, түрегелдің теңіз болып бұлқындым. Неткен бақыт, соның өзі неткенсің, аласарда асқақтатқан көкпен шың, о кеңістік жанарыма сыймаған, жүрегіме қалай сыйып кеткенсің. Туған дала, кең болғанмен аумағың, таңданғанмен достарың һәм жауларың, тарихыңа, тағдырыңа келгенде сөз алады тауларың. Уақыт қана емдей алар, емдесе, ауыр дертке шалдықпаған ел неше. Қайғырыпсың қара аспанның астында, қара тау боп сен кеше. Шаттандырып азаттығын, тендігін, мақтандырып қазақтығын, ерлігін. Күлімдейсің көк аспанның астында, көкшетау боп сен бүгін. Ерең өлкем, еңсел өлкем, ер өлкем, көкпен бірге көсегеңді көтертем. Асқақтайсың алыс аспан астында, алатау боп сен ертең. Туған дала, демейді ешкім мәмәртсің, болсаң мәмәрт саған сенім негартсың. Жақын түгіл, жарылқайсың алысты, шүлеңсің сен, атымтайсың, жомартсың. Есесіне құрмет қандай, сый қандай, күнде нұрын тек өзіңе құйғандай. Жайлауыңда күнде қонақ, күнде той, дастарханың жатады ылғи жиналмай. Күнде келі келсе кейде кілкерім, енді бірі келеді іздеп жүргенін. Ат мінгізіп, шапан жауып, әйтеуір бәрінен де бәйек болып жүргенің. Мұндай көңіл, мұндай мінез осалға бітпейді әсте, бас ілгері, бас алға. Мен білетін бір ақиқат, жомарттың қастарынан достары көп қашанда. Туған дала, орнаса да қандай күн, сенді қуат болды сенің болдайбын. Мен өзіңсіз байтақ отан бақытын еш қашанда елестете алмаймын. Байтақ отан орнаса да қандай күн, сендік сенің болды қуат болдайбын. Мен өзіңсіз туған дала тағдырын еш қашанда елестете алмаймын. Туған дала, думан дала, той дала, орман дала, арман дала, ой дала. Саған қарай алып ұшып тұрады, саған деген сағынышым қайдада. Күміс лайнер көкте қанат жайғаннан, жүрегімді шымырлатты қайғауан. Ұрланғандай сезінемін думаннан, қорқалғандай сезінемін тойлардан. Тылсым толқын билеп сосын денемді, жазам өңки өкінішті өлеңді. Арман жоқтай аялайтын енді мен, орман жоқтай саялайтын мен енді. Ақ сапарлар адам үшін дос құмар, жай емес қой, осыншалық жас болар. Әлде саған деген махаббат, аруым ба алыс кетсем асқынар. Ұққым келсе қадіріңді қайта бір, ұлдарыңды ұзақ жолға байқа кіл. Мен өзіңнен азамат боп аттанып, ақын болып ораламын әйтеуір. Туған дала момын дейді сені жұрт, қабағында шалмағандай тегі бұлт, жекпе-жекке шақырғанда жауларың кеткен жерің жоғойды ғой шегініп. Қырайын деп, қылайын деп қан жоса, жан жағына жабылғанда қарғаша, берген жерің жоғойды ғой намысты, тек сақтамас кең мінезің болмаса. Ерлігіңде, өрлігіңде елгі анық, қиянатқа төздің екен сен нағып.
көнген жерің жоқ еді ғой қорлыққа, аңқаулықпен түспесең бір алданып. Жайды ұқпастан, қаймықпастан асылдан, жетесіздер қалай ғана басынған. Қалған жерің жоқ еді ғой айтыста, жалғыз ауыз сөз асырып басыңнан. Ауырсынбай арқалайтын ар жүгін, бір өзіңнен жетерлік қой бар жаның. Көтерген сен, көтергенсің үндемей, ақ көңілді абзал достың қалжының. Туған дала таңдарыңа атпаған, өмір ұзақ өлең болып аттанам. Ерте өлсем де, өртенсем де отыма, борышымды тірілерше атқарам. Елмен бірге күтіп алып әр күнді, толғап бағам, қорғап бағам салтыңды. Жасақтарша жеңілмеймін төзімге, сөндірмеймін көзіңдегі жарқылды. Тұлпарларды келу үшін тек алдан, мақтан қылам, сақтандырам көп ордан. Міз баспаған дауылды шақ туғанда, жанымды сап сілкілеймін жағаңнан. Болам керең бастағанда басқа ән, құшағымды саған деген досқа ашам. Мәңгілікке қалғысамда мен сенің, намысыңды қалғытпаймын ешқашан. Туған дала тамыр жайған тереңге, мен өзіңді ұқсатамын еменге, көне алмаймын, сен алмаймын бір күні, жел қозғап не сел қопарар дегенге. Талай күзді, талай қысты басыңнан өткергенсің жасырман, жапырақтан айырса жер айырар, күйрете алмас, сүйрете алмас шашыңнан. Тосың келген зауалға да сынаққа, үйренгенсің мәлім жұртқа жыраққа, бұтағынан айырса сел айырар, құлата алмас, сұлата алмас бірақта. Атады деп таң күліп, күтуменен арманыңды ән қылып қаларсың сен көктіреген қалпыңда, қозғалмайды, қопарылмай мәңгілік. Туған дала теңдесі жоқ әлемсің, осындайда тыңдашы бір мененсің. Ерең болсан ереңсің сен тауыңмен, терең болсан теңізіңмен тереңсің. Бөліскелі қуанышын қайғысың, қайта оралып келер еді қайқысың. Жайлы болсаң жайлысың сен бауыңмен, ойлы болсаң орманыңмен ойлысың. Тентегіңді кінәлама бұл үшін, толғаудамын ақиқаттың дұрысын. Тірі болсаң тірісін сен ауылмен, ұлы болсаң ұлыңмен сен ұлысың. Сендік арды, сендік намыс оятты, ардақ тұтып жұлдыздарың жияқты. Туған дала түсінгенде тағдырың, эстафета таяқшасы сияқты. Білемін мен ауыр кезді, аш күнді, бастан кешті, жанарына жас тұнды. Қайран бабам бірақ оны әкеме аман есен өз қолымен тапсырды. Баз біреулер аңқаулығын аңдаған, алдап алмақ, тартып алмақ болдыдан. Қанын төгіп, қалды қорғап ақыры, аман есен табыс етті олмаған. Әр күніңе, әр айыңа, жылыңа, ғасыр жүгін арқалатып жырыма айналдырдым. Сондықтан да мен оны салтанатпен ұсынармын ұлыма. Поэтикалық болжам. Туған дала бір туыс әулетіңе өзбегін сайлап беріп, бір туыс әулетіңе үй құр деп аймақ беріп, бір туыс әулетіңе кигізіп қарақалпақ, бір туыс әулетіңе қырғызын тойлап беріп. Атандың ба ақ қазы болып, қазақ болып, деймін іштей ойлап келіп. Кім білсін, туған дала әр бұта әр тасыңа сыр шерткізіп, әлемнің картасына көр жіберсем, талайлар таспа тілген ана жердің ұқсайсың арқасына. Алданыпсың сенем деп сенбесіңе, аласың ба ақ ұрып ендесіңе. Кей уақытта талайлар жара салған ана жердің ұқсайсың кеудесіне. Кез болмадың кезеңнің қандайына, солар түрлі теңеуді салды ойма. Бүгінде сен жұлдызы жарқыраған жігіт жердің ұқсайсың маңдайына. Туған дала, мен сенің тамшы қаның, төгілмейін, тірлігім болсын әнім. Талай рет білемін, ту сыртыңнан, тиген оқтан жығылдың, қансырадың. Қайта тұрдың, қайтадан жандың өшіп, жігіт болдың, есейдің, қалдың өсіп. Озбыр шыңғыс ол саған аз дегендей, отырарды басыңды алды кесіп. Жарылқаудың орнына ой жібермей, темір келіп тағы да сойды кермей. Айталатын аңызда дәу секілді, өлмей қойдың бірақ сен қойдың өлмей. Өршелендің, өгейсіп өміргендің, көңілдендің күлді көгіңде күн. Қаһарыңмен жауыңды қаймықтырып, өзің сосын өзгеге донор болдың, жібердің жалпақ күшін. Жатқан кезде тістеліп бармақтышын, сондықтан да сыйлысың сен бүгінде, достарыңа туыстай ардақтысың.
туған дала, жақынмен алысыңмен, таныс болдың тілдестің ғарышыңмен. Жер бетінде тыныштық орнаса да, жүріп жатыр эфирде соғыс деген. Жүріп жатыр тоқтамай, толасымай, зұлымдықты әділет аластамай аяқталмас. Асқынып адамдардың айқасына тек қана жол ашпағай. Осы күдік көңілді мұз еткесін, табаныңа қалайша сыз өтпесін. Анасың сен тылдағы алаңдайсың, жауынгерсің саптағы күзеттесің. Енудеме түнекке қуатты нұр, жеңудеме жаланы шуақты жыр. Тұрған түпсіз әлемді шолатыңдап, локаторлар құлағың сияқты бір. Туған дала қайнатып қасқарқанын, қонағыма туысқа бастартамын. Жомарттығы, кеңдігі көпке мәлім, сенсің менің киелі дастарқаным. Бір салтым бар мәңгілік сақтап бағам, айыпталсам алады ақтап балам. Қанша момын болғанмен атам қазақ, дастарқанын ешкімге аттатпаған. Бір ғұрпым бар мәңгілік өшпес олда, кім өшірсе өзі оның баспас оңға. Қандай залау келмесін атам қазақ, дастарқанын сатпаған еш қашанда. Ақыл қосса ақсақал асқар тауым, жақын досқа тойымды басқартамын. Туған дала кеңдігі көпке мәлім, сенсің менің киелі дастарқаным. Туған дала шықсам ақ 5 күн жырақ, сен туралы сөздерге тостым құлақ. Ой толғайды кексіздеп кейбіреулер, айта алмайды тексіздеп ешкім бірақ. Мойын сұнпай қояр ма мәніне шын, талай жұртқа талайдан қанық есім. Күйшілікке келгенде құрманғазы, әншілікке келгенде әміресің. Болаттайын шыңдалған атқарыпсың, болмысыңды ұққанда жаттар ұқсын. Ақындыққа келгенде махамбетсің, батылдыққа келгенде тоқтарыпсың. Таласуға келгенде ауырдансың, алашуға келгенде дауылдансың. Бауандыққа келгенде қажымұқан, батырлыққа келгенде бауыржансың. Өткеніңе келгенде ұлаңызсың, жеткеніңе келгенде мұрамызсың. Парасатқа келгенде барлығысың, болашаққа келгенде мінамызсың. Туған дала әлдилеп еренекпін, бастан кештім ғажап жыл, керемет күн. Кеттің деме көбірек төңірекке, сен жарықсың, мен көзсіз көбелекпін. Бар арманым еңсесі биік өлең, сапар шегер ұрпаққа сыйменен. Мен өлмеймін, өлсем де саған деген, махаббатпен осынау күйіп өлем. Туған дала, асқарыңмын, шыңыммын, аспаныңмын, жұлдызыңмын, күніңмін деуге хақым жоқ әзірге. Әйтсе де көзіңмін, һәм құлағыңмын, тіліңмін. Ақиқаттан алшақ ұстап езіңді, алдағандар алдай алмайды өзіңді. Сені соқыр ету үшін әуелі ою керек мына менің көзімді. Тисе біреу намысыңа, шыдамың былай қалып анық, қорғап тұрарың. Сен саңырау болу үшін әуелі біту керек мына менің құлағым. Шығармайын дыбысыңды, дымыңды, десе де кім өшіре алмайды үніңді. Сені мыңқау ету үшін әуелі кесу керек мына менің тілімді. Оқыған 11 А сынып оқушысы Нұрғазина Аружан. Назарларыңызға рахмет.